Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Информатиканың оқыту әдістемесі курсы бойынша келесі дәрісіміздің тақырыбы мектептің жоғарғы сатысында информатиканы саралап оқыту деп аталады. Дәрісімізде келесі негізгі сұрақтарға тоқталамыз. Ол мектептің жоғарғы сатысында информатиканы саралап оқыту, жаратылыстану математикалық бағытта кәсіби курстар және қоғамдық гуманитарлық бағытта кәсіби курстар деп аталады. Жалпы жаңа инновациялық технология білім беру саласын дамытуға, оқыту құралы ретінде пайдалануға төмендегідей мүмкіншіліктерді, яғни оқу үрдісін даралауда, оқушының жеке тұлға ретінде дамытуға бағыттау, оқушының өзіндік іс-әрекетін қалыптастыруға бағыттау, білім беруде жекеше оқытуды дамыту және пәндердің бір-бірімен байланысын көздейді. Деңгейлі оқыту технологиясының мақсаты әрбір оқушы өзінің даму деңгейінде оқу материалын меңгеріп қамтамасыз етеді. Деңгейлі оқыту әр оқушыға өз мүмкіндіктерін барынша пайдалана отырып, білім алуына жағдай жасау мүмкіндік береді. Деңгейлі оқыту әр түрлі категориядағы балаларға бірдей зейін аударып, олармен саралай жұмыс істеуге де мүмкіндік жасайды. Жалпы деңгейлеп саралап оқыту құрылымында білімді игерудің негізгі үш деңгейі қарастырылады. Ол ең төменгі, орташа, бағдарламалық, күрделенген деңгей. Оқушының жеке тәжірибесінде негізделген деңгейлі оқыту технологиясы тиімді де нәтижелі болу үшін бірінші жеке тұлғаға ерекшеліктеріне, екінші психологиялық даму ерекшеліктеріне, пән бойынша білімді игеру деңгейлеріне көңіл бөлу керек. Жаңа инновациялық технология білім беру саласын дамытуға, оқыту құралы ретінде пайдалануға төмендегідей мүмкіншіліктерді, яғни оқу үрдісін даралауда оқушыны жеке тұлға ретінде дамытуға бағыттау, оқушының өзіндік іс-әрекетін қалыптастыруға бағыттау, білім беруде жекеше оқытуды дамыту және пәндердің бір-бірімен байланысын көздейді. Жаратылыстану математикалық бағыт үшін информатика пәнін игеруде информатиканың алгоритмдері мен программалау, ақпараттық технологиялар, ақпараттандыру құралдары бөлімдері, техникалық және жаратылыстану ғылыми қызмет саласында қолдану мүмкіндіктерін ашуға бағытталып қарастырылады. Жалпы бұл негізгі келесі аспектілер алынады. Іргелі ғылым ретінде информатиканың қазір жағдайында мектеп курсына сәйкес бейнеленуі, ақпараттық үрдіс ұғымы арқылы оқыту мазмұнын сабақтастыру негізінде информатиканың ғылыми пән ретінде мәнін көрсету, оқу материалын адамгершілік, ізгіліктік, патриоттық, тәрбиелік құндылықтармен байыту, оқушылардың ойларын қалыптастыру және дамыту, ақпаратты тиімді жұмыс істеу әдістерін үйрету, байланыстарын белсенді түрде қолдану және жалпылай қолдану тәсілдерін үйрету. Жаратылыстану математикалық бағыт үшін информатика пәнінің теориялық және тәжірибелік мазмұны бірде бір қатынасы бойынша құрылған. Информатика сабағын оқыту барысында 20 минут теориялық бөлімге, ал 25 минут тәжірибелік бөлімге алынып оқытылады. Сонымен қатар дәріске сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Тыңдағандарыңызға, назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.